Қайырлы таң, басты ақпаратқа арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғарам. Алдымен аңдатпа. Ресейде қарттарға вакцина егу басталды. Елде Спутник V2-сін сынау мерзімі толық аяқталмаса да 200 мыңнан астам адам вакцина салдырған. Заңсыз еңбек жарға жықпасын. Бір жылда 85 бала түнгі кезде қызмет көрсету саласында жұмысқа жегілген. Болгарияны ласауа тұншықтырып барады. Жағдай түзелмесе, Евроодақ елге санкциялар салмақ. Ауарайына қатысты мәліметтен бастасақ, бүгін еліміздің басым бөлігінде күн райы қолайсыз болады. Синоптиктердің болжамынша елордада бұрқасын тұрып жел күшейеді. Атырау, Түркістан, Батыс Қазақстанда тұман түсіп көктайғақ болады. Ақмола облысында қалың қар түсіп желдің екпіні секундына 23 метрге дейін жетеді. Қостанай мен Ақтөбеде де табиғат дәл осындай мінез танытады. Ал солтүстік Қазақстанда бұрқасын болады. Қазақстанда өткен тәулікте 733 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша пандемия басталғалы ауырғандар саны 152460-қа жетіп отыр. Аймақтар арасында Атырауда науқас көп анықталды. Онда тағы 133 тұрғынның қауіпті дертке шалдыққан расталды. Алматы қаласында 83, Павлодар облысында 65, Қостанай өңірінде 62 жаңа дерек тіркелді. Ал әлемде вирусты жұқтырғандар саны 80 миллионнан асты. Америкалық Джон Хопкинс университетінің соңғы мәліметі осындай. Індеттің таралуы бойынша АҚШ, Үндістан, Бразилия көш бастап тұр. Құрама Штаттарда науқастар саны 19 миллионға жуықтаса, Үндістанда 10 миллионнан асқан. Кәрі құрлықта да шектеулер қатаңдатылғанымен вирусты жұқтырғандар азаяр емес. Еуропа індет ошағы болған Италияда соңғы бір аптада вирусты жұқтырғандар қайта өскен. Жергілікті билік вакцинаға үлкен үміт артып отыр. Елде вирусқа қарсы алғашқы егу шарасы кеше басталған. Ал Ұлыбританияда шыққан коронавирустың жаңа штамы Европа мен әлемнің өзге елдерінен анықталып жатыр. Жаңа вирус Норвегия мен Францияда тіркелді. Бүгін Ресейде COVID-19-ға қарсы жергілікті вакцинаны қарт адамдарға салу басталады. Осы елдің денсаулық сақтау министрлігі аталған екпені 60 жастан асқан егде тұрғындар үшін мақұлдаған болатын. Жалпы қазір көрші елде 200 мыңнан астам адамға вакцина салынған. Ресейдегі вакцинациялау шарасы туралы Ернат Мелсу тарқатады. Жергілікті Спутник V вакцинасының клиникалық сынауға еріктілер қабылдау тоқтатылды. Мұның себебін екпен әзірлеушілер бұл сынаққа қатысқандар нағыз вакцинаны ала алмай, індетті жұқтырып алу мүмкін деп түсіндіреді. Негізі зерттеуісіне 40 мың ерікті тартылады деп жоспарланған, бірақ 31 мың адам ғана қатысты. Ал оның 8 мыңы емдік қасиеті жоқ екпені қабылдаған. Журналист Андрей Абрамов осы еріктілердің бірі. Ол бойында коронавирусқа қарсы иммунитеттің бар жоғын білмейді. Никто из исследователей не знает. Зерттеушілердің ешбірі салынған плацебо ма, әлде нағыз вакцина ма білмейді. Мұны жанама белгілері, салдары, температураның бар жоғына қарап, немесе зерттеуден кейін бірнеше ай өткен соң антидене деңгейін өлшеу арқылы білуге болады деген. Сынақ мерзімі 180 күнге созылады. Денсаулық сақтау департаментінен айына бір рет қоңырау шалып, жағдайымды біліп тұрады. Спутник V екпесін сынау мерзімі толық аяқталмаса да Ресейде жаппай вакцинациялау жүріп жатыр. Қазірдің өзінде 200 мыңнан астам адам вакцина салдырған. Аймақтарға 330 мың доза жіберілген. Жақында тағы 3 миллион доза жеткізілмек. Қажет мөлшерді қамтамасыз ету үшін Мәскеу маңындағы Зеленоград қаласында вакцина өндіретін алғашқы кешен салынып жатыр. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ аясында COVID-19-сыз саяхатта деген пилотты жоба басталды. Бұл ұялы қосымша. Онда тест тапсыруға болатын зертханалар тізімі берілген. Нәтижені жеке QR-код арқылы алып, шекарадан өткенде көрсетуге болады. Әзірге бұл жоба Ресей, Беларусь және Армения арасында іске асуда. Позволяет гораздо быстрее пересекать границы. Бұл жүйе біріншіден шекарадан тез өтуге мүмкіндік береді. Екіншіден тестке деген сенімді арттырады. Себебі кез келген қағазды қолдан жасап алуға болады. Мұнда басқа екпелер және өзге аурулар туралы ақпаратты да қосуға мүмкіндік бар. Ресейдің қоғамдық пікір қорының мәліметі бойынша жергілікті халықтың 61%-ке жуығы коронавирусты жұқтырып аламын деп қорқады.
бірақ сонда да вакцина салдыруға келісімін беретіндер әзірге 42% ғана құрап отыр. Ернат Мелісұлы, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, Ресей Хабар 24. Чехия билігі елдегі індет қаупын 5-ші деңгейге дейін көтеріп, шектеу шараларын күшейтті. Сағат кешкі 9-дан таңғы 5-ке дейін үйден шығуға тыйым салынды. Елдедек тұрмысқа ең қажетті заттар сататын дүкендер жұмыс істеп жатыр. Қалған өзге сауда орындары мен барлық мекемелер жабылды. Қоғамдық орындар мен көшеде 2 адамнан асатын топ құруға рұқсат жоқ. Таушанға шипажайлары да жұмыс істемейді. Мектептерде онлайн оқыту жаңа жылдан кейін де жалғасады. Жалпы шектеулер қаңтардың 10-ына дейін күшінде болады. Польшада жалпыұлттық карантин енгізілді. Жаңа тәртіпке сай таушаңғы шипажайлары жабылып, дүкендер мен ірі сауда орталықтарының жұмысы шектелді. Ал мейрамханалар қаңтардың ортасына дейін жабылады. Билік індеттің өршуін болдырмау үшін басқа амал жоқ деп отыр. Жаңа шектеулерді халық қалай қабылдады? Тілшіміз тарқатады. Жаңа карантин қаңтардың 17-сіне дейін жалғасады. Алайда елде эпидемиологиялық ахуал жақсармаса, шектеу шараларының мерзімі ұзартылуы мүмкін. Жаңа тәртіпке сай елде барлық ойын-сауық орындары мен туристік нысандар қайта жабылды. Әрине, ойын-сауық пен туризм саласы үлкен шығынға бататыны анық, бірақ кәсіпкерлер шектеулерге түсіністікпен қарап отыр. Себебі мереке күндері табысқа кенеліп қана қоймай, вирустың өршуіне себепкер болу мүмкін ғой. Сондықтан үйде бір жыл бойы қамалғаннан гөрі, 2 аптадай далаға шықпаған дұрыс шығар. Әрі нысандармен бірге мейрамханаларда уақытша жабылды. Бірақ бұл орындарға тағамды жеткізіп беру қызметін көрсетуге рұқсат етілген. Дәріханалар мен азық-түлік және тұрмысқа аса қажетті заттар сататын дүкендерден бөлек барлық сауда орындарының жұмысы тоқтатылды. Зейнеткерлерге жаңа тәртіп қиын болатын шығар, себебі қарт адамдарға күні бойы үйден шықпай отыру қиын. Далаға шығуға тыйым салса, жаңа жылды тойлау туралы айтуда бекер. Польшада биыл жаңа жыл тек отбасы ошақ қасында аталып өтетін мереке болғалы тұр. Себебі желтоқсанның 31-нен қаңтардың біріне қараған күні азаматтарға далаға шығуға тыйым салынды. Тәртіпті полицияның арнайы бөлімдері қадағалайды. Дәурен Нақашұлы, Михаил Зейфман, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Польша. Израильде 3-ші жалпыұлттық карантин енгізілді. Билік тәртіпті қатаңдатып, мереке кезінде індеттің өршуін болдырмауды көздеп отыр. Шектеу шарасы қаңтардың 9-ына дейін жалғасады. Жаңа ережеге сай тұрғындарға аса шығу жағдайдан бөлек үйлерінен 1 шақырымнан артық ұзап шығуға тыйым салынады. Елде азық-түлік пен тұрмысқа аса қажетті заттар сататын дүкендерден басқа барлық сауда орындары жабылды. Мейрамханалар тағамды тек жеткізіп беру бойынша жұмыс істейтін болады. Бұдан бөлек шаштараздар мен сұлулық салондары және барлық қоғамдық орын мен саябақтар жабылды. Айта кетейік, Израильде вирусты жұқтырғандар саны 400 мыңнан асқан. Елде халықты коронавирусқа қарсы егу желтоқсанның 20-сы күні басталған. Боснияда баспанасыз қалған жүздеген мигрант халықаралық ұйымдардан көмек сұрап отыр. Осы аптаның басында Бихач қаласында орналасқан босқындар лагерінде өрт шығып, оның салдарынан басым бөлігі күлге айналды. Қыстың қақаған аязында адамдар далада қалды. Жылыну үшін от жағуға мәжбүр. Азия мен Африка елдерінен шыққан босқындар Босния аумағы арқылы батыс Европаға өтпек болған. Алайда шекаралар жабылғандықтан мақсаттарына жете алмай Боснияда қалып қалған. Ал ел билігінің босқындарға тұрақты мәртебе беру жоспары жергілікті тұрғындардың наразылығын тудырды. Тұрмысымыз өте нашар. Сондықтан Біріккен ұлттар ұйымы мен миграция жөніндегі халықаралық ұйымнан бізге жәрдем беруін өтінемін. Бізге көмектеспесе өлетін түріміз бар. 2021 жылдың басында микроқаржылық ұйымдарды лицензиялау басталады. Ағымдағы айда ел бойынша 680-нен аса қаржылық ұйым тіркелген. Ломбардтар Лигасы қауымдастығының басшысы Роберт Абзалиловтың айтуынша, енді олардың барлығы лицензия алуы тиіс. Оларға қандай талаптар қойылады? Лицензия ала алмаған ломбардтар нарықтан кете ме? Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мирей Мұратханқызы жалғастырады. Мирей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Биыл ломбардтар үшін оңай жыл болмағаны анық. Сыннан тек қана мықтылар ғана шыққаны белгілі. Ал лицензиялы олардың бәтекеге қабілеттілігін одан арман арттырады деген болжам бар. Сәлден кейін толықтырамын, армысыздар.
Жыл басында елімізде 3000-нан аса ломбард жұмыс істеп тұрды, алайда оның 700-і ғана мемлекеттік тіркеуден қайта өткен. Енді келесі жылдың басында олардың бәрі лицензиялаудан өтуі тиіс. Әйтпесе шағын несие беру құқығынан қағылады. Биылдың өзінде ел аумағындағы ломбардтардың саны 4,5 есе азайған. Қарыз беру ұйымдарының дені тезден келген цынға шыдас бермегені анық. Пандемия салдарынан 2-90-да тек қашықтан қызмет көрсету мүмкіндігі бар ломбардтар ғана шағын несие беріп, халыққа қызмет көрсеткен. Дегенмен кәсіпкерлердің осалдығын пайдаланған жалған ломбардтардың да төбе көрсеткені белгілі. Алдынған азаматтар бар, енді қарыздың нарықтағы реттеу және дамыту агенттігі лицензиялау арқылы халықты алаяқтардан қорғауды көздеп отыр. Алайда ломбардтар лигасы қауымдастығының төрағасы Роберт Абзалиловтың айтуынша, микроқаржылық ұйымдардың үлесі нарықта 4% қана құрайды екен. Ломбардтар мемлекеттік тіркеуден өткеннен кейін лицензиялуға өтініш беруі керек. Нәтиже бір айда дайын болады. Бастысы ломбардтың жеке ақпараттық жүйесі болуы тиіс. Бухгалтерлік есеп жүргізіліп, қаржыны заңсыз жекешелендіру немесе терроризм мақсатында қолдануға қарсы заң талаптарын орындау қажет. Бұдан былай ломбард басшылығы мен қызметкерлерінің біліктілігі де назарға алынатын болады. Еске салайын, біздің бастамамызбен жаңадан ашылған ломбардтардың жеке капиталы мегаполистер үшін 70 миллион теңге, өңірлерге 30 миллион теңгеге дейін қысқартылды. Өткен демалыста әлемдегі биткоин бағасы үсті-үстіне қымбаттады. Қазіргі күн 28 мың доллардан асқан. Рекордтық көрсеткішке ірі инвесторлардың айрықша қызығушылығы себеп болды. Сарапшылардың пікірінше биткоин болашақта долларды ығыстыруда ғажап емес. Қазірдің өзінде жаһандық нарықта криптовалютаның 71%-ын осы биткоин құрайды екен. Естеріңізге салайын, наурызда ғана мұндай валюта бағамы 5000 доллардан түскен болатын, бірақ қазаннан бері қайта өсіп отырды. Соңғы рет мұндай қарқын осыдан 3 жыл бұрын тіркелген еді. Онда биткоин құны 20000 долларға жетті. Әзірге өзге криптовалюталар тұрақты, мамандар тәуекелге толы активтерге сұраныстың артуына ақштағы президенттік сайлау нәтижесімен ірі орталық банктердің әлемдік экономикаға құйып жатқан қыруар қаржысы себеп екенін айтады. Қытайдағы Суджоу қаласының билігі лотерея арқылы халыққа 20 миллион сандық юан таратты. Бұл шамамен 3,1 миллион ақш долларына тең ақша. 100 мың жеңімпаздың әрқайсысына 200 юаннан берілген. Жаңа цифрлық валютаға онлайн және офлайн сауда жасауға болады. Сөйтіп елдің ұлттық банкі жүргізген цифрлық валюта бойынша екінші пилоттық бағдарламасы қорытындыланды. Айта кетейін, жоба арқылы аспан асты елі әлемдегі ең ірі экономикаға айналмақ. Бүгінде ақш пен еуропалық одақта цифрлық доллар мен еуроның жайын пысықтап жатыр. Ресейде қалыс қалар емес, көршіміз өзінің крипторублін дайындап жатыр. Әзірге жергілікті банктер бұл ойдың дұрыс екеніне сенімді емес. Ал билік қаржылық нарықтың нығайып, батыс санкциялардан құтылу мүмкіндігін көріп отырмыз дейді. Трамп айнып қалды. Бұған дейін қарсы болғаннан қарамастан Американың қазіргі президенті 2021 жылға арналған бюджетті бекітті. Ол құжаттың алғашқы нұсқасына көңілі толмайтынын айтқан болатын. Дегенмен пандемиямен күреске 900 миллион доллар бағытталатын болды. Үкіметті қаржыландыруға 1,4 миллиард доллар жұмсалады. Конгресстің қос палатасы азаматтарды індет салдарынан қорғау бойынша бір шешімге келе алмай, бюджетке еш өзгеріс енгізбеген болатын. Ал Дональд Трамптың әр адамға 600 доллардан беруі өте аз екенін айтып отыр. Өзі бұл соманы 2000 долларға жеткізуді талап еткен болатын. Бұған дейін Қазақстанның ұлттық банкі қазақстандықтардың жаңа жылдық дастархан жаюға шамамен 21 мың теңге жұмсалатынын есептеп шығарды. Қызық болжам. Ал қаз етінің бір келісі өңірлерде қанша тұрады? Нарықтағы бағадан білейік. Қос
Қостанайда қаздың бір келісі 1900 теңге. Петропавлда 2000 теңге. Нұрсұлтанда да құс етінің бағасы 2000 теңге. Қарағандыдан қаз етін 2240 теңгеге аласыз. Ақтау мен Шымкенттегі баға 2500 теңге. Ақтөбеде 250 теңгеге қымбат. Ал еліміздің шығысында қаз етін 3000 теңгеге аласыз. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 419 теңге 5 тиын, евро 511 теңге 8 тиын, ресей рублі 5 теңге 69 тиынға тең. Марал Медиг ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей. Қазір арнамызда жарнама. Алыстамаңыздар. Бастық пратқарнада таңғы жаңалықтар, біз жалғастырамыз. Елімізде жыл басынан балаларды еңбекке заңсыз тартудың 5 дерегі тіркелді. Былтырғы көрсеткіште осындай. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда екесе төмен. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері осылай дейді. Бірақ елімізде нақты қанша баланың заңсыз жұмысқа жегілгенін дөп басып айту қиын. Себебі ресми статистика мен шын мәндегі жағдайдың арасы алшақ. Тақырыпты тілшіміз зерттеп көрді. Кетіп баратқанымыз өтті, кірді да бұтырлады, айналдырып отыр, оны қолды. Не амыз үсіп сәйтті ойламыз өзі. Тартып қабым, жоқ бұқытты осы сақтан бәр. Түркістандық 14 жастағы Ерасылдың қолы білек тұсынан жоқ. Кірпіш сауытында жұмыс істеп жүріп, жазатайым жағдайға душары болған. Анасы Тұрсынай бұған кәсіп елдерін кінәлейді. Себебі атана рұқсатынсыз ойын баласын еңбекке тартқан. Сол күні мен азанғысын ұйықтап атсам, балам тұрсам жоқ жайында. Ары-бері іздедім. Сумен балдарына кеткен шығарды, кім ойлайды баданға барып жұмыс істейді бұны деп. Сумен ызбандасам телефон көтермеді балам. Ай кеп қалар деп басқаларына шай тамағын беріп, жуындырып, шайындырып, уже дайындайсың ғой уже бірінші күнде. Сөйтіп жатқан кезімде уже больницадан хабар келді ғой. Балаңыз сағат 3-те келді. Сумен біз барам дегенше 3:30 болды. Сосын барсам жағдайды айтып түсіндіріп, мен барғанда маған бірақ саусағы деп сол жерде жаңағылар бізден бірінші барып қонған заводтың бастықтары. Бір саусағы жоқ деп мен алдап тұрды. Ерасылдың зауыттағы күн сайынғы табысы 4000 теңгеден де аспаған. Өзімен бірге тағы ондаған бала болып те жеткіншек. Және ешбірінде еңбек шарты болмаған. Сондықтан осы оқиға байланысты қылмыстық іс қозғалып, зауыт басшылығына еңбек қағидасын бұзғаны жөнінде айып тағылды. 2020 жылы 11 айына 5 факт анықталған. Бұл мәселелердің барлығы бойынша жұмыс берушілер әкімшілік жазаға тартылды. Сондай-ақ бұл жасалған анализ бойынша балалар көбіне жаз айларында демалыс уақытында жұмыс істеген. Сондай-ақ бұндағы басты құқық бұзушылық бұл еңбек шартының болмауы болып табылады. Биылғы статистика бұрынғы жылдармен салыстырғанда екесе төмен, бірақ ресми мәлімет жағдайды сол қалпында көрсетпейді. Оның үстіне сала мамандары кәмелет жасқа толмаған балалардың кәсіпорындарда жұмыс істемеуін толық қадағалай алмайды. Оған мүмкіндіктері жетпейді екен. Бізде еңбек инспекциясының тарапынан тексерістер жүргізіледі. Ол бірінші мына жоспарсыз тексерістер. Жалпы Қазақстан Республикасы бойынша 400 мыңнан астам мекеме бар. Еңбек инспекторларының саны небары 260 бірлік. Соған байланысты бүткіл мекемені бірден ол тексеріс жасай алмайды. Оған дегенде бір уақыт керек. Ал ресми статистикадан нақты жағдайдың арасы алшақ. Бұған құзырлы органдардың рейдтік шаралары кезінде анықталған басқа да деректер себеп. Оның үстіне еңбек құқығын қорғау министрлігі мен білім және ғылым министрлігі ұсынған мәліметтер бір-бірімен сәйкес келмейді. Биыл маусым айында балалар еңбегіне қарсы 12 күндік күрес акциясын өткіздік. Оның барысында 34 дерек анықталды. Ел бойынша еңбек шартынсыз жұмыс істеп жүрген балалардың көп екені аңғарылды. Бұдан бөлек әр 90 сайын жергілікті атқарушы органдармен рейд жүргізіп тұрамыз. Жыл басынан бері түн мезгілінде ешкімнің рұқсатынсыз өз қалауымен қызмет көрсету орындарында жұмыс істеп жүрген 85 баланы анықтадық. Бұған әрине заңсыз деген баға беруге болады. Себебі балалардың қолында еңбек шарты болмаған.
Жалпы елімізде еңбек кодексіне сәйкес 14 жасқа толған баланың оқудан бос уақытында жұмыс істеуіне тыйым салынбаған. Тек денсаулығына зиян келмейтін театр, концерттік ұйым, цирк сынды мәдени орындарда еңбекке араласуына болады. Ал қалған жерлерде, яғни ерасыл секілді ауыр жұмысқа жегілу заңсыз. Себебі мұндай жағдайдың соңы орны толмас өкінішке келуі әбден мүмкін. Рауан Оңбаев, Мирлан Алтынбек, хабар 24. Еліміздің бірқатар өңірінде аяз күшіне мінді. Қолайсыз зауара әсіресе жолаушылардың өміріне қауіп төндіріп тұр. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары Алматы-Өскемен бағыты бойынша жолға шыққан шағын автобустың адамдарын аман есен алып қалды. Кезек оқыс оқиғайдарында. Шығыс Қазақстан облысында 14 жолаушы мен автобус жүргізушісі құтқарылды. «Газель» автобусы Алматы-Өскемен тас жолының 805 шақырымында Аягөз қаласынан 30 шақырымдай жерде бұзылып қалған. Жолаушылардың өзі 112 қызметіне хабарласып көмек сұраған. Оқиға орнына шұғыл жеткен өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері аязда қалған жандарға қол ұшын берді. Сол күні жолда тұрып қалған КамАЗ жүк көлігі де қауіпсіз жерге жеткізілді. Жолаушылардың барлығы жылыту пунктіне орналастырылды. Батыс Қазақстан облысында Беларусь елінің азаматы құтқарылды. Оның көлігі Тасқалауданы Достық ауылының жанында тұрып қалған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дизель отынымен жүретін көлікті жылытып, жүргізушіні ыстық тамақпен қамтамасыз еткен. Қауіпсіз жерге дейін шығарып салған құтқарушыларға жүргізуші алғысын жаудырды. Очень большое спасибо, большая благодарность. Қатты аязға байланысты көліктердің өртенуі жиілеп кетті. Бір мезетте Семей Өскемен қаласымен қатар Бородулиха ауданында үш бірдей көлік от қоранған. Екеуі жекеменшік тұрғын үйдің, ал тағы бір көлік көп қабат үйдің ауласында жанған. Өрттің шығуына көлікті қыздыру кезінде қарапайым қауіпсіздік ережелерінің сақталмауы себеп болып отыр. Павлодарда жастар арасында жаппай төбелес болды. Полиция департаменті түнгі жанжалдың себептерін анықтап жатыр. Алдын ала болжам бойынша алдымен сөзге келіп қалған үш адам төбелесіп қалған. Кейін оларды ажыратпақ болған тағы екі адам келіп қосылған. Полиция келгенде жанжалды бастаған екі жігіт құқық қорғаушыларға бағынбапты. Қазір осы оқиғаға қатысы бар адамдарға ұсақ бұзақылық және түн тыныштығын бұзу дерегі бойынша әкімшілік іс қозғалды. Төбелес кезінде зардап шеккендер жоқ. Олардың әрқайсысы 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Жайық өзені тартылып, Каспий теңізіндегі кәсіптің тұралауы балық шаруашылығын тығырыққа тіреп отыр. Осыдан 10 жыл бұрын Жайық Каспий бассейнінен 30 тоннаға жуық балық алынатын. Қазіргі көрсеткіш жартысына да жетпейді. Экспортқа шығатын өнім азайғалы балықшылар да табыстан қағылды. Осыған орай жергілікті билік саланы дамытуға жаңадан арналған 11 жаңа жоба әзірледі. Бір кезде бекіре балығы мен күлі одаққа танымал болған Атырау облысы ата кәсіптен әлі күнге қол үзген жоқ. Мұндағы 18 өндірістік кооператив жұмысы әлі күнге ағайынмен байланысты. Биыл балықшылар 12600 тонна балық аулапты. Бірақ жыл санап жайық өзенінің тартылуына орай балық басы азайып барады. Биылғы көктемгі кәсіпте нәсіпсіз болды. Балықтың жүрісі қазір азаңдау енді. Күн салқын, мұз жаңа кетіп жатыр ғой. Бір тарттым, бір 200 келедей балық. Жылдағыдай осы жылда осындай болады. Әлі күн салқын ғой. Балық кіруі әлі кіре алмай жатыр. Балықшыларды толғандырған түйткіл билік басындағыларды бейжай қалдырмады. Жайық қиғаш өзендерінде су сарқылғанымен Каспийде балық қоры жеткілікті. Тек оған тиімді әдіс керек. Облыстық мәслихат сессиясында міне осы мәселе жан жақты талқыланды. Балық шаруашылығы басқармасы 11 кешенді жобаны сақтап депутаттардың қарауына ұсынды. Өңірлік бағдарламасын жүзеге асыру нәтижесінде тауарлы балықтардың өсіру көлемі 10 тоннадан 15 тоннаға, балық өнімінің экспорты 25 тоннаға дейін, сондай ақ Жайық Каспий бассейні кәсіптік балық аулау көлемі жылына 25 тоннаға дейін артатын болады. Сонымен қатар 371 адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Су маржандарын терудің аяқсып кетуіне балықшы кооперативтерінде қателігі бар. Себебі бір кезде бар байлықты ансапсыз пайдаланған табиғат пайдаланушылар өздерінің материалдық техникалық базасын ұмыт қалдырған. Енді көне кемелер ашық теңізге шыға алмай қайырлап қалды. Қазір кәсіпшілікпен айналысатын 18 кооперативтің тек 4-і ғана Каспийге шыға алады екен. Біздің табиғат пайдаланушылар осы жылдардың ішінде тек қана пайда табумен ғана айналысты. Шетелге сатумен ғана айналысты. Өздерінің техникалық базасын біреуде жасатқан жоқ. Қазір сол баяғы 15 жылғы қайық, 10 жылғы қайық, 40 жылғы кемемен жүр. Оған үкімет жылма жыл ақша төлеу міндетті болмас. Бюджетке төлесе
10% көлемінде ақша төледі, қалған пайданың бәрін олар салықтан басқа жерге төлеп отқан жоқ. Бүгінде жайық қиғас өзендері бойындағы су арналарында балық қоры сарқылуға таяу. Тағы бір мәселе, ондаған жылдар бойы балық жүретін су арналарға аршылмады. Осыдан 2 жыл бұрын қолға алынған түптерін кету жұмыстары жалғасып жатыр, бірақ нәтиже әзірге көрінбейді. Атырауда қолға алынған өңірлік жобада балықшы кооперативтерге кемелер алуға көмектесу, олардың жанар жағармайға кеткен шығындарын 30%-ке субсидиялау секілді мәселелер бар. Ол мәселе жаңа жылдың 22 қаңтарында үкімет ортасында тағы да нақтыланатын болады. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Енді шетел баспасөзіне шолу, арна қосылып болсын. Ұлыбритания мен Еуроодақ еркін сауда туралы келісімге қол қойды. Швейцариялық Neue Zürcher Zeitung басылымы оны өтіп бара жатқан қиындыққа толы жылдың ең жақсы жаңалығы деп атайды. Мәмлеге келер жол тым ауыр болды. Келісім шарттың әр әріпі құнды. Десекте Брекзитте жеңімпаз жоқ. Қос тарапта көп нәрседен ұтылды, дейді журналист Бениамин Трибе. Ұлыбритания өзінің маңызды серіктесімен тауарлар мен қызметтердің реттелген сауда тәртібін өз еркімен тоқтатады. Қатаң Брекзит сауда тарихындағы ең үлкен өз-өзіне зиян келтіру актілерінің бірі, дейді автор. Ұлыбританияның одақтан шығуын жақтаушылар британдықтарға мемлекеттің Еуропа нарығына кедергісіз қол жеткізуі өзгеріссіз қалады деп уәде берген еді. Бұл іске аспады, өйткені одаққа мүше мемлекеттер ғана шекарасыз ортақ нарыққа кіре алады. Еркін сауда туралы келісім бұл Брекзиттің келтірген залалын жеңілдету әрекеті. Шектеу аз, ал залал үлкен болады. Тауар саудасына кедендік баж салықтары салынбаса да, фирмалар басқа әкімшілік кедергілерге тап болады. Мысалы, шекаралық және кедендік бақылаудан өтуге мәжбүр болады. Келісім Брюссель ішінде жетістік болып саналады. Өйткені Ұлыбританияның экономикалық рөлі мен онымен достық қарым-қатынас өте маңызды. Оның үстіне шарттың болмауы одақтың қауқарсыздығының белгісі болар еді, дейді журналист. Сауда шарты Лондон мен Брюссельдің болашақта серіктестік құруына негіз болады. Жапония энергетикалық бәсекеде Қытайды басып озбақ, деп жазады South China Morning Post. Бір кездері Жапония бүкіл әлемді ең заманауи литий-ионды аккумуляторлармен қамтамасыз еткен бірден бір мемлекет болатын, дейді инвестициялық стратег Нил Ньюман. Қазір бұл нарықта Қытай мен Корея басым, бірақ Жапонияның жоспары өршіл. Азиялық өндірушілер арасындағы осы саладағы көшбасшылық үшін басталған текетірестің негізінде автокөліктерді ұшу құралына айналдыру туралы ғылыми фантастикалық арман жатыр, деп түсіндіреді Нил Ньюман. Сұйық немесе гель тәрізді электролиттері бар литий-ионды батареялар қазіргі әлемде ноутбуктен бастап Тесла электр көліктеріне дейін бәрін қуаттайды. Қатты электролитті литий-иондық батареяларға ауысудың артықшылықтары бар. Мұны химиядан бейхабар қарапайым қолданушы да байқайды. Бірнеше есе көп энергия сақталатын элементті зарядтау үшін бір секунд қада жетпейтін уақыт кетеді. Қатты электролитті литий-иондық батареялар сінбейді, аяғасты өртенбейді. Яғни өте тиімді қуат жинақтаушы құрал, деп жазады автор. Олар бір рет толық қуатталғанда 500 километрге дейін жүруге мүмкіндік береді. 10 минут ішінде қуатталады. Және Тесланы мазалаған қауіпсіздік проблемалары болмайды. Жапония 2017 жылы батарея өндірісі саласындағы жетекші орнынан айырылып қалды. Бұл бәсекеде қайта жеңіске жету үшін өндірісті іргелі компонент, әлдеқайда үлкен нақты сыйымдылығы бар анағұрлым жетілдірілген батареяны жасаудан бастау керек, деп шешті. Ресей мұнай дәуірі өткенін мойындайды. Енді жаңартылатын энергия көздеріне бағыт алады, деп жазады Политико испан басылымы. Журналист Диего Ресей қаржы министрінің орынбасары Владимир Калычевтің сөзінен үзінді келтіреді. Көмірсутектерді тұтыну шыңы өткен шығар, деген Калычевтің мәлімдемесі авторды таң қалдырыпты. Атап айтқанда, таңданыс елдің негізгі кіріс көзі жабылғанын мойындаумен байланысты. Мұнай мен газдан түскен ақша Ресей
ресей бюджетінің 1/3 бөлігінен астамын құрайды. Пандемияға байланысты бүкіл әлемдегі әлеуметтік оқшаулау, бейбіт уақыттағы ең үлкен жаһандық құлдырауға әкелген экономикалық дағдарыс, сондай-ақ қозғалысқа шектеулер енгізу, осы факторлардың барлығы мұнайдан алшақтауға деген ынтаны арттырды. Мұны көптеген дамыған елдер ертерек түсінді, деп жазады журналист. Мәселен, Қытай таза энергияға көшу саясатын белсенді дамытуда. Джо Байден әкімшілігі жаңа жасыл бағытты қолға алды. Ал еуропалықтар көмір қышқыл газының шығарындыларын азайтуға бағытталған жоспарын бекітіп, оны орындауға әлдеқашан білек сыбана кірісіп кетті. Ал Ресейде жаңартылған энергия көздерінің үлесі 1%-ке де жетпейді. Осыған қарамастан Ресейдің стратегиясы келесі 10 жылдықта мұнай мен газ экспортын кеңейте отырып, көмірсутек нарығына ықпал етуді жалғастыру болып табылады. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда өткен тәулікте 733 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша пандемия басталғалы ауырғандар саны 152460-қа жетіп отыр. Аймақтар арасында Атырауда науқас көп анықталды. Мұнда тағы 133 тұрғынның қауіпті дертке шалдыққаны расталды. Алматы қаласында 83, Павлодар облысында 65, Қостанай өңірінде 62 жаңа дерек тіркелді. Ал әлемде вирусты жұқтырғандар саны 80 миллионнан асты. Америкалық Джон Хопкинс университетінің соңғы мәліметі осында. Індеттің таралуы бойынша АқШ, Үндістан, Бразилия көш бастап тұр. Құрама штаттарда науқастар саны 19 миллионға жуықтаса, Үндістанда 10 миллионнан асқан. Кәрі құрлықта да шектеулер қатаңдатылғанымен вирусты жұқтырғандар азаяр емес. Еуропада індет ошағы болған Италияда соңғы бір аптада вирусты жұқтырғандар қайта өскен. Жергілікті билік вакцинаға үлкен үміт артып отыр. Елде вирусқа қарсы алғашқы егу шарасы кеше басталған, ал Ұлыбританияда шыққан коронавирустың жаңа штамы Европа мен әлемнің өзге елдерінен анықталып жатыр. Жаңа вирус Норвегия мен Францияда тіркелді. Бүгін Ресейде COVID-19-ға қарсы жергілікті вакцинаны қарт адамдарға салу басталады. Осы елдің денсаулық сақтау министрлігі аталған екпені 60 жастан асқан егде тұрғындар үшін мақұлдаған болатын. Жалпы қазір көрші елде 200 мыңнан астам адамға вакцина салынған. Ресейдегі вакцинациялау шарасы туралы Ернат Мелсұлы тарқатады. Жергілікті Спутник V вакцинасының клиникалық сынауға еріктілер қабылдау тоқтатылды. Мұның себебін екпен әзірлеушілер бұл сынаққа қатысқандар нағыз вакцинаны ала алмай, індетті жұқтырып алу мүмкін деп түсіндіреді. Негізі зерттеуісіне 40 мың ерікті тартылады деп жоспарланған, бірақ 31 мың адам ғана қатысты, ал оның 8 мыңы емдік қасиеті жоқ екпені қабылдаған. Журналист Андрей Абрамов осы еріктілердің бірі. Ол бойында коронавирусқа қарсы иммунитеттің бар жоғын білмейді. Никто из исследователей не знает. Зерттеушілердің ешбірі салынған плацебо ма, әлде нағыз вакцина ма білмейді. Мұны жанама белгілері, салдары, температураның бар жоғына қарап, немесе зерттеуден кейін бірнеше ай өткен соң антидене деңгейін өлшеу арқылы білуге болады деген. Сынақ мерзімі 180 күнге созылады. Денсаулық сақтау департаментінен айына бір рет қоңырау шалып, жағдайымды біліп тұрады. Спутник V екпесін сынау мерзімі толық аяқталмаса да Ресейде жаппай вакцинациялау жүріп жатыр. Қазірдің өзінде 200 мыңнан астам адам вакцина салдырған. Аймақтарға 330 мың доза жіберілген. Жақында тағы 3 миллион доза жеткізілмек. Қажет мөлшерді қамтамасыз ету үшін Мәскеу маңындағы Зеленоград қаласында вакцина өндіретін алғашқы кешен салынып жатыр. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ аясында COVID-19-сыз саяхатта деген пилотты жоба басталды. Бұл ұялы қосымша. Онда тест тапсыруға болатын зертханалар тізімі берілген. Нәтижені жеке QR-код арқылы алып, шекарадан өткенде көрсетуге болады. Әзірге бұл жоба Ресей, Беларусь және Армения арасында іске асуда. Позволяет гораздо быстрее пересекать границы. Бұл жүйе біріншіден шекарадан тез өтуге мүмкіндік береді. Екіншіден тестке деген сенімді арттырады. Себебі кез келген қағазды қолдан жасап алуға болады. Мұнда басқа екпелер және өзге аурулар туралы ақпаратты да қосуға мүмкіндік бар.
Ресейдің қоғамдық пікір қорының мәліметі бойынша жергілікті халықтың 61%-ке жуығы коронавирусты жұқтырып аламын деп қорқады. Бірақ сонда да вакцина салдыруға келісімін беретіндер әзірге 42%-ті ғана құрап отыр. Ернат Мелісұлы, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, Ресей Хабар 24. Оңтүстік Африка Республикасында коронавирус жұқтырғандар саны 1 миллион адамнан асты. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. 9 күн бұрын ғана ковидке шалдыққандар қатары 900 мыңдай болатын. Африкалық елде 25 желтоқсанда 14800-ге жуық тұрғын індетпен ауырып, бір ай бұрынғы көрсеткіштен 7 есе көбейген. Сарапшылардың айтуынша, өсімнің артуына халықтың ем құрайлығы және вирустың жаңа штамының кеңінен таралуы себеп болуда. Естеріңізге сала кетейік, оңтүстік Африка Республикасында ковидтен көз жұмғандар қатары 27 мыңға жуықтап қалды. Бұл осы құрлықтағы ең жоғарғы көрсеткіш. Евроодақ басшылығы Болгариядағы ауа сапасына алаңдап отыр. Осыған орай Еврокомиссия ел билігін сотқа берді. Одақтың жоғарғы атқарушы органы ресми София ауаны тазарту жөнінде 2017 жылы өзіне алған міндеттемелерін орындамай отыр деп айыптады. Соңғы күндері Болгария қалаларын қою тұман тұмшалады. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Коронавирус індеті басталмай тұрып, Болгарияда қыста маска тағу әдетке айналған болатын. Дәрігерлерді күн суғанда далаға жиі шықпауға нұсқау беретін. Өйткені осы кезде респираторлық ауруларға шалдыққан науқастар саны күрт артып кетеді. Қоршаған орта министрлігінің мәліметінше, қараша айында ауадағы зиянды заттардың үлесі рұқсат етілген деңгейден 4 есе асып кеткен. Тап сол кезде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Болгариядағы ауа сапасы жөнінде өз баяндамасын Еуроодақ басшылығына тапсырған еді. Жалпы Болгария астанасы кәрі құрлық аумағындағы ауасы ең лас қала саналады. Қыста Софияда ауа құрамындағы зиянды бөлшектер үлесі қауіпсіз деңгейден 20 есе асуы мүмкін. Соңғы күндері ауа сапасы тым нашарлап кетті. Бұл неге байланысты екенін білмеймін. Бірақ кейде демалмай кетесің. Коронавирустан сақтану үшін көшеде маска тағып жүресің. Ал бөлмеге кіріп, оны шешкенде түтін иісін сезесің. Күндіз түтінді байқамайсың, бірақ таңертең немесе аяз соққанда металл ма әлде күкірттің ба иісі сезіледі. Қазір барлығы бетперде тағып жүргенде бұл мәселе онша көзге түспейді. Бірақ үйді желдете бастағанда пәтерге кірген түтінді байқайсың. Жасыма байланысты тысқа жиі шықпауға тырысамын. Өйткені көшеде екі қадам аттағаннан кейін тынысың тарылып кетеді. Мамандардың пікірінше мұның басты себебі Болгария тұрғындарының тұрмыс деңгейінің төмендігінде. Мыңдаған үй көмір немесе ағашты отын ретінде қолданады. Ал кедейлер тұратын аудандарда тіпті дөңгелектер және пластик жағып үйлерін жылытады. Сондай қала көшелерінде сирек жуады. Салдарынан айналаны қою тұман тұмшалайды. Дәрігерлердің айтуынша ауа құрамындағы зиянды бөлшектер адам денсаулығына үлкен қауіп төндіреді. Орталық немесе электр жылыту жүйесіне толығымен ауысуда нағыз таза шешім болмас. Өйткені Болгарияда электр қуатының тең жартысын көмір жағатын станциялар өндіреді. Олар ауаны қатты ластап, Еуроодақ нормаларына сай келмейді. Көмір станциялары күйемен қатар ауаға күкірт тотығын шығарады. Бұл қышқыл жаңбырдың жауына келетін улы зат. Болгарияда жер үйлер ғана емес, электр станциялары да төмен сапалы көмірді жағады. Жақында Еуроодақ басшылығы жариялаған баяндамаға сәйкес ауаның төмен сапасы еңбек өнімділігіне де кері әсерін тигізіп отыр. Осы себептен Болгария жылына 2 миллионға жуық жұмыс сағатынан айырылып жүр. Одақ басшылығы бұл мәселені сот арқылы шешпек. Еурокомиссияның мәлімдеуінше ауаны тазартуға тиісті көңіл бөлмесе, Болгарияға экономикалық санкциялар салынады. Ел басшылығы болса осы бағыттағы шаралардың көбісі дайындалып жатыр дейді. Бірақ олар тек 2024 жылға қарай іске асады. Ернат Мелісұлы, Наталья Әбілдина, Борис Дмитров, Хабар 24, Болгария. Енді мәдениет жаңалықтарының топтамасы. Алыстамаңыздар.
Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы 85 жылдық мерейтойына арналған бірінші қысқы Филармоник New Year Fest 2020 фестивалін өткізді. Бағдарлама аясында белгілі солистер Абай Қойшыбаев, Дастан Қаскенов, Әсем Әубәкірова, Фархат Кубиевтің орындауында таңдаулы классикалық және халық шығармалары шырқалды. Әр туындыға біз бөлек дайындаламыз, өйткені олардың жанрларымен жазылған дәуірлері әртүрлі. Яғни бағдарлама тыңғылықты дайындықты талап етті. Бүгінгі кеште үш дирижер өнер көрсетеді. Олардың әрқайсы 5 немесе 6 ауқымды шығарма енген бөлімдерге жетекшілік етеді. Концерт жоғары деңгейде өтеді деп ойлаймын. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы 1935 жылдың 14 қаңтар күні құрылды. Тұңғыш директоры және көркемдік жетекшісі болып музыка танушы, ғалым, композитор, дирижер, Қазақстанның халық артисі, академик Ахмет Жұбанов қызмет атқарды. Сол күннен бері 85 жыл көлемінде филармония еліміздегі ең ірі мәдени орталықтардың бірегейі, әрі Алматы қаласының тарихи сәулетті ғимараты болып табылады. Елордада суретші Ботагөз Төлештің жеке көрмесі ашылды. Онда қылғалам шеберінің гобелен және графика жанрында салған 20-дан астам туындысы қойылды. Сонымен қатар жастарды өнерге тарту мақсатында арт кеш ұйымдастырылды. Өнер алаңында авторлық кештер, поэзия және кино салаларына арналған шығармашылық басқосулар жиі өткізіліп тұрады. Арт кешке екінші рет келген қала тұрғыны Карина Оспанованың айтуынша, сурет салу оның хоббиіне айналған. Мен мүлдем сурет сала алмайым. Алайда бұл жерде кәсіби суретшілердің көмегімен сурет салуға деген қызығушылығым оянды. Мен таңдап алған сурет өте әдемі, реңктері де маған ұнайды. Дайын суретке қарап салдым. Меніңше ондағы жарқын әрі қанық түстер жаңа жылдық көңіл күй сыйлайды. Сонымен қатар арт-студияда шеберлік сабақтары өткізіліп тұрады. Арнайы курстарға жасына, кәсіби шеберлігіне қарамастан кез келген адам жазыла алады. Әлемге әйгілі италиялық тенор Андреа Бачелли дүние жүзі бойынша онлайн көрсетілген рождестволық концерт берді. Бірегей кеш ең әсем опера театрларының бірі Реджо-да өтті. «Believe in Christmas» деп аталған концерт 360 градус форматында таспаланды. Бұл кешті ұйымдастыру идеясы Дюсалей циркмен көп жылдар бойы бірлесіп жұмыс деп келе жатқан әйгілі режиссер Франко Драгонеге тиесілі. Андреа Бачелли кеш барысында өзінің «Believe» деп аталған жаңа альбомына енген туындыларды орындады. Сондай-ақ әнші қызы Вирджиния мен бірге белгілі «Hallelujah» шығармасын жырқады. Чайковский атындағы концерт залында опера жұлдызы Хибла Герзмава өнер көрсетті. Өнерпаз Вердидің операларынан ариялар орындап, тыңдармандарына керемет эмоциялар сыйлады. Концерт бағдарламасына жан тебірентер лирикалық, вокалдық миниатюралар енген. Хибла Герзмава Пьетро Масканидің шоқтығы биік туындысы Аве Марианада орындады. Халықаралық деңгейдегі бірнеше белді байқаулардың жеңімпазы Ресей ұлттық жастар симфониялық оркестрімен бірге өнер көрсетті. Америкалық балет театры көрермендерін жаңа жылдық мерекелермен құттықтады. Ұжым Алексей Ратманскийдің «Щелкунчик» балетінен үзінділер ұсынды. Оның арасында театрдың жетекші бишілері Изабелла Бойлстон және Джеймс Уайтсайдтың қатысуымен белгілі балет спектаклінен «Па-де-де» бар. Бейнеклиптің түсірілімдері Нью-Йорк қаласында «Хайлайн» қонақ үйінде өтті. Америкалық балет театры 80 жыл бұрын ашылды. Қазіргі таңда ақштың жетекші балет ордаларының бірі саналады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 30 желтоқсан күні Астана опера театрында «Щелкунчик» балеті өтеді. Жас сахна театрында 30 желтоқсан күні жаңа жылдық ертегі балалар шоуы ұсынылады. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.